Кәрішілікті неге босағаға байлайды? Жақында әулетіміздің өмірден өткен үлкендерінің біріне арнап құран бағыштадық. Ағайынға ас бердік. Осы жолы табақ тартуға аса мән бердім. Кімге қандай жылық қою керектігін, оның қаншалықты маңыз бар екенін ұқтым. Әрбір жіліктің өзіндік орны, тәрбиелік мәні бар екен. Мәселен, жастайымыздан кәрішілікті жастарға жүруге болмайды дегенді естіп-естік. Бірақ ешқайсымызды неге деген сұрақ мазаламапты. Оның кімнің жегеніне де назар аудармаппыз, тіпті кімге тартылатын кәдесі екеніне де қызықпаппыз. Кешегі жиында үлкендер келгенше етті реттеп қояйын деп асығыстықпен кәрішілікті үлкен кісілерге таратылып жатқан бірінші астауға салдым. Оны сырттай бақылап отырған үлкен кісі жүгіріп келіп, етті өзінің реттейтінін айтты. Бір жерден қателескенім анық. Көз жазбай қарап тұрдым. Табақ тартуды білмейтінімді, қиын болмаса әр жілікті өзі атаумен атап, кімдерге берілетінін айтсаңыз деп өтіндім. Ол кісі де қарсы болмады. Білмейтініңді мойындағаның, білуге құмартқаныңның өзі үлкен қадам. Табақ тартуға жастық етпейсіңдер, білгендерің өздеріңе жақсы деді. Сөйтті де менің салған сүйегімді алып, оның кәрішілігі екенін, өзіндік қасиеті бар екенін айтты. Мұны естіген сол жерде қызмет етіп жүргендердің барлығы жиыла қалып, апамыздың аузына қарап қалдық. Қазанға ет салғанда бірінші бес семеле деп кәрішіліктен бастап салады, себебі кәрішілік еттің бәрін ұстап тұратын қасиетке ие. Оны шақпайды, құда табаққа салмайды, қонаққа, бөтен, жат адамға емес, керісінше үй иесіне немесе ағайынға береді. Өйткені кәрішілікте шаңырақтың құты бар деп ырымдайды. Сонымен қатар өсіп келе жатқан қыз балаға оң жақта отырып қаласың деп ұстатпаса, сұр бойдақ боласың деп сенім бойынша бойдақ жігітке де бермейді. Баяғыда атам марқұм кәрішілікті өзі мүжіп тазалап қоятын, сөйтіп мал жанымның амандығы үшін деп босағаға байлайтын. Өз шаңырағыңда сойылған малдың кәрішілігін ешкімге бермеңдер. Әкелерің мүжіген соң босағаға байлаңдар. Сонда үйдің берекесі, ынтымағы, құты мен ырысы өз шаңырағында мәңгі тұрақтайды деп айтып отыратын. Соны естіп өскен біздер кәрішілікті құт көреміз, отбасының ұйытқысы деп білеміз, қақпанымыздың қорғаны деп қараймыз деп кәрішілікті атамызға тап шетке қойды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.